Мемкоинді қай жерден сатып алса болады деп сұрақ қойыпты. Жауап берейін сіздерге. Мемкоин ол альткоин деп санаса болады. Рынокта қазіргі моментте 10 мыңнан астам альткоин бар, мемкоин бар. Оны қай жерден сатып алып сатса болады? Әр мемкоин әртүрлі биржада, листингте торговаться етіледі. Оны білу үшін мынандай приложение установить етесіздер, CoinMarketCap деген. CoinMarketCap'тың ішінде почти барлық альткоиндар, мемкоиндар бар. Мысалы, осы жерде алатын болсақ, мінекей, биткоин ол биткоин, қалғандарының бәрі альткоиндар. Міне, мемкоин Dogecoin-ді ашайық. Осының ішіне «Рынки» деген болады. Рынкінің ішіне кірсек, мынау «Ликвидный» деп жазылып тұр ғой. Осының бәрі биржалар. Қай биржада сатып алып, сатып алатыны жазылып тұр. Ең басында, міне, Binance, Bybit, Coinbase деген, Bitgate, Kraken деген биржаларда алып сата берсеңіздер болады. Бұл известный альткоин. Егер де неизвестный альткоиндерді алатын болсақ, мінекей, любой біреуіне қазір кірейін. Мінекей, 10 400 бір нәрсе деп тұр ғой. Біреуіне кіреміз. Бұл жерде рынкиге кіретін болсақ, бұл тек қана бір биржада ғана сатылады екен, көрдіңіздер ма? Неизвестный нелер да, мемкоиндар, Uniswap деген. Сол сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер, білім жеткенше сіздерге жауап беретін боламын. Аман сау болыңыздар.